санкт петербурдағы теракт кезінде қаза болғандардың арасында Қазақстанды азамат бар марқұмның аты жөні максим арышев ол Петербурдағы мемлекеттік экономикалық университеттің үшінші курс студенті болған денесі жарлыс болған аумақтан табылып екатерининск қалалға ауруханасындағы Мәйтханаға жеткізілген еліміздің сыртқы істер министрлігінің хабарлауынша марқұмның денесін оның ата анасы қазақстандық дипломаттар максим Арышықтың жақындарына жан жақты көмек көрсетіп жатыр Қазар марқұмның денесін елге жеткізу жайы қарастырылуда айта кетек, бұған дейін кейбір ақпарат құралдары кешегі терактіге оса максим Арышықтың қатысы болуы мүмкін деген ақпарат таратқан бірақ бұл мәліметті ресейдің федералды қауіпсіздік қызметі жоққа шығарды бұл туралы бүгін өкмет отырысында қазақстанның ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары нұрғали білісбеков айтты санкт петербург қаласында білім алып жатқан максим арышев бұрын соңда қазақстан республикасының ұлттық қауіпсіздік комитетінің назарына түсіп тіркеуде болмаған ресейдегі арнайы қызмет теракты ұйымдастырушы күдікті ретінде оны қарастырмайды